Бір күн күліп таң атқан, бір күн үміт жоғалтқан. Өмір жолы өрілді ақ пен қара жолақтан. Ақиқаттың үлесі, ақ пен қара күресі, тайталасы таусылмас, тірлік заңы міне осы. Көңілдегі ой күмбірсің, жүрек шерге сүңгірсің, қара бояу болмаса, ақ қадырын кім білсін. Сағым күннің сол мәні, арың ақ түс қорғаны, өміріңнің ақ күні көптеу болса болғаны. Темірғали Көппаев, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Халықаралық Алаш әдеби сыйлығының иегері, ақын, Қазығұрт баспасының директоры, 1962 жылы оңтүстік Қазақстан облысы Төле би ауданы Аққұм ауылында дүниеге келген. Менің ең басты кредом ол мына қансонар. Аппақ ағылпа дүние, кіршіксіз дүние, кіршіксіз тазалық адамның жалпы иманның жалпы кіршіксіз адамның бойындағы күнәһарлықтан, күнәкешуден бәрінен аулақ болуға тырысу. Жалпы мына сәбилік тазалық, сәбилік романтикасы сақтап қалды. Қазаққа дейтін құштар махаббат, еліне жеріне деген бір сүйіспеншілік, сөзге деген ынсаптық, сөзді біліп пайдалану, көріп пайдалану, ділімен дітін, дәмін ажырататын қасиет осы Темірғали ағамыздың өлеңдерінде соның негізгі кәдімгі сипаты деп айтуға болады. Шерхан Мұртазаның «Ай мен Айша» деген романының кіріспесінде айтатыны бар. Бір данышпаннан сұраса, сіз қайдан келесіз деп. Ол данышпан жауап берді. Мен балалық шақтың елінен келемін деп. Бәріміз де сол балалық шақтың елінен келгенбіз. Бала болғанбыз. Сол бала кездегі сәбилік романтика, қиял, шексіз фантазия, балалық қиял ең бір бақытты уақыттар ғой адамның енді. Адамның бойындағы өнер көбінесе балалық шағында басталады. Кейіпкеріміздің алғашқы өлеңі 6-шы сыныпта оқып жүрген кезінде ақ жаулықты аналарға арналған. Қабырға газетінің бос қалған орнын толтыру үшін шарасыздықтан жазылған еді дейді өзі. Екі шумақты түнімен құрастырған есімде осы аналарға арнап. Сонда осы сол өлеңім біраз адамдарға ұнап, астына Темірғали деп жазып қойған автор. Содан мектептің ана әдебиет пәнінің ұстаздары бәрі көріп, сен өлең жазады екенсің, мынаны ары қарай ұштау керек деп. Сонда біздің Ақтолқын деген апайымыз болды, Зинур Ысқақова деген апайымыз болды әдебиеттен. Сол кісілер шын мәнінде де маған көңіл бөле бастады. Алайда алаңсыз балалық шаққа бойлап үлгермеген бала ақынның ертерек есеюіне тура келді. Әкесі мен анасы бірдей науқастанып, 7-ші сынып оқушысы Түркістан қаласындағы Саттар Ерубаев атындағы мектеп-интернатқа ауысады. Біздің ауыл енді Түркістаннан көп қашық қой, біз таудамыз, Алатауда, Түркістан Қаратауда. Сол жағы 200 шақырымдай жерге жағы өзімнен кейінгі інілерімді жетектеп апарып, соның жауапкершілігін алып, өзім соларға бас ие болып жүруіме тура келді. Мына балалық шақпен ертерек қоштастым негізі. Бұл интернат бала Темірғалидің ақын Темірғали болып қалыптасуына зор ықпал етті. Қазақ тілі әдебиеті пәнінен Тәңірберген Аймұратов деген біздің ұстазымыз сабақ берді. Сол Тәңірберген ағамыздың оқыған өлеңдері, өткен сабақтары, пәндері, жаздырған мазмұндамалары, шығармалары осы күнге шейін менің есімде. Сол жалғыз маған емес, бүкіл сол қолынан өткен сыныптағы балалардың барлығына да әсер етті деп ойлаймын. Өткен себебі сол бір сыныптан біз 4 бала әдебиетке бұрылып кеттік. Ақын дара жолы қайталанбас қолтаңбасы қалыптасқанша алып ақындарға көп еліктейді. Бұл әдебиеттегі заңды құбылыс. Сол кезде Шахановтың шығып жатқан кезі. Мұхтар Шахановтың кәдімгі триумф дейді ғой, керемет, бүкіл ел ішкен асын жерге қоятын сол 70-ші жылдардың соңында. 75-76 жылдары ол кісі шығып жарқырап шықты. 77-ші жылы 7-ші сыныпта жүргенде мен Шахановтың «Ай туып келеді, қырандар төбеге қонбайды, сенің патшалығың» деген 3 кітабын жатқа оқитын. Оқиғаға құрылады өлеңдері. Сонан кейін жаңағыдай өзінің беруі тәсілі де мықты.
тілі де шебер, өте бір сондай жатық жазылады, жеңіл оқиғаға құрылғандықтан жаттауға жеңіл. Қаратаудай кең жүрегінде Алатаудай арманы бар ақын бала 1984 жылы Алматыға келді. Қазіргі Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетіне оқуға түседі. Енді керемет ақынмын деп келген ғой, ауылдан келгенде осы менен мақта ақын жоқ, жалпы өзім кәдімгі ең мақта ақын мен сияқты болып, оны жастық эгоизм деген болады. Ол болмаса болмайды. Жастық фанатизм деген болады. Сонда енді керемет ақынмын деп келгем. Сол мына неге университетке кеп, ана бірлестікке кіргеннен кейін қарайым. Ол жерде кім жүр? Бауыржан Үсенов жүр, Бауыржан Жақыпов жүр, Бауыржан Омаров жүр, ана Гүлнар Салықбай жүр, ана Светқали Нұржан келіп тұрады. Мына жақтан табылды досым, Амантай Шәріптер бар. Сол енді Ешжан Айнабеков жүр басында ұйымдастырып. Дуылдап жүрген нағыз талантты жастар барлығы. Олар енді өлеңдері кәдімгідей республикалық баспасөзде жарық көрген, олардың да кеуделеріне намысып жүрген кәдімгі керемет дарындар олар. Солардың тобына келіп қосылды. Бірлестік деп отырғаны ұлттық университеттегі Мұхамеджан Сералин атындағы әдеби шығармашылық бірлестігі. Бұл жас таланттар қауымдастығы әлі күнге жұмыс істейді. Жұматай қанат құрған поэзияда. Сол қанаттың дәл ортасында біз Темір Ғали ағамыз көреміз. Ол бір өзі сондай ғажайып дүние, бір ғажап бір әлем алаңын қазақ халқына жасаған бір іспетті кезеңдер болды деп ойлаймын. Сол қағанаттың жаңағы шенімдерімен уәзірі Гоан дейді, Илхан дейді, Саид дейді, Ноян дейді, шен беріп қойған кәдімгі жігіттерге, қыздарға. Сөйтіп өзі өңкей талантты жастардың басын біріктіріп солай қағанат құрған екен. Менің бағыма қарай тура сол бірінші курсқа келіп, мен сол қағанатқа кіруіме, сол Ноян болуыма бағыма қарай Алла жолымды ашты. И Жұматаймен танысып, Жұматаймен қасында Қажытаймен танысып, Ілиясовпен. Оның қасында Әуезхан Қодар, одан анау Ақмейірхан Ақдәулетов жүр, анау Әубәкір Қайран жүр. Сондай-сондай мықты Байбота Серікбай жүр бер жағында. Мықты таланттардың арасында жүруге тура келді. Алашқа таныла бастаған дүлділ ақындардың арасына түскен Темірғали Көппаев 6 ай бойы өлең жаза алмай қалады. Кіл мықтының мысы басып, олардан нашар деңгейде өлең жазғысы келмейді, ал асырып жазуға дайындығы мен ізденісі аздау еді. Содан бір күні есіктің алдында отырсам, мына таулы қырақ дейміз ғой, горный гигант дейміз, сол жақта бір пәтерде тұратынбыз. Жауын жауды, бір жауын жауды, өз аппақ бұлт, кәдімгі аппақ бұлттан жаңбыр жауғанын мен бір рет көрдім. Бұлт деген қап-қара болып түнеріп кеп жауатын ғой. Сол Алматының ақ жауыны деген сол екен ғой деп ойладым. Есіктің алдында отырып, күншуақ болып тұрды. Аспанда аппақ ақшаңқан бұлттар жүрген. Сол жерде нөсер құйып кетсін жаңағы. Күншуақта жаңбыр жауып жатыр. Соған мен таң қалдым. Содан өлең шығып кетті. Екі шумақ өлең жаңбыр деген. Мен Алматыға келіп бірінші жазған өлеңім жаңбыр деген өлең. Зілмәуір салмақ шыдатпай, көбесі көктің сөгіліп, ақша болды аппақ сынаптай жаңбыр болып кетті төгіліп. Кетті мен кешіп белшемнен төгіліп жатқан маржанды, мөлдірлік деген өлшеммен бағалау үшін маржанды деп. Ана өлімдігін өзі төгіліп түсе қалды, жаңағы екі шумақ бар жоғы. Сонда өзімнің кіредім, мына тап таза нөсер жаңбыр, тазалық, адамның бойындағы тазалық, сәбилік, романтика. Сол жаңағы ана бүкіл болмыстың бәрін таза етіп көру, мөлдір етіп көру, мөлдірлік деген өлшеммен бағалау үшін бар жанды. Маған енді ана деген өзі бір құйылып піскен өлең болды да, сол екен жаңағы қолым алып жүгіріп барып, Ешжан Айнабеков деген менің енді сыныптас досым, жаңағы бірлестіктің жетекшісі Ешжанға, Ешжан мен өлең жаздым мінекей деп, ол риза болып, мен Алматыдағы мен өлең жазғаным сол жаңбыр дегеннен басталды. Кәдімгі тап таза таңғы шықтай өзін болымыз қандай болса жазған жырларда сондай. Біз мынау ылғи біз ақындар туралы өнер туралы айтқан кезде мынандай бізде тұрақты сөз тіркесі бар, мен соны айтқым келіп отыр. Өйткені дәл осы сөз осы Темірғали ағамызға арналған, былай деп айтады, егер әдебиетте сол ақынның жыры болмаса, сол ақынның жаңағы
жазған шығармасы болмаса, біздің қазақ әдебиетінің бір бояу солғын болар еді, бір жібі болса болар еді дейтін сөз айтады. Дәл осы сөз ешқандай бояусызын алып қоспай Темірәлі ағамызға қаратып айтуға болатын нәрсе. Ағамыз шынымен сондай, осы қазақ поэзиясында Темірәлі ағамыз болмаса, шын мәнінде де бір нәрсе сәл кемдеу, бір астын тұзы сәл азау санық болады, сол сияқты болған болар еді. Осылайша ақынның шығармашылығы біртіндеп дамиды. Оқу бітірген соң туған ауылына барып, қазақ әдебиетін тауса оқып, әлем әдебиетімен де танысады. Алматыға толысып, білімге қанығып қайтады. Дүйім елге танымал ақынның бүгінде Көмоншақ, Жаңғырық, Оңтүстік, Аңсар, Қарапайым пайымдар атты кітаптары бар. Жылқының да жылқысы бар, қазан аты бір бөлек, жігіттің де жігіті бар, азаматы бір бөлек дегендей. Мен бірінші кезекте бір қазақтың кермет бір азаматы деп санаймын. Яғни осы қазақтың атамғаза айтатын сегіз қырлы бір сырлы жігіт дейді, солардың бірі деп есептеймін. Ол мені бияға дейді, мен темеға деймін. Екеуміздің арамызда сондай сыйластық бар. Бір жылда туған төл шығармыз, сол бір жылда туған төл болғандығымыздан шығар. Замандастары мақтаса соған лайық болғаны. Темірғали ағамыздың елге жасаған жақсылығы жайлы бұрында естіп жүретінбіз. Ол өзі басқаратын Қазығұрт баспасынан қызылордалық мүгедек ақын Нұрмұхамет Әбілқасымұлының тұңғыш кітабын, із-түзсіз жоғалып кеткен ақын Әділ Ботпановтың Өмір зая атты өлеңдер жинағын тегін шығарып берген. Бұл біз естіген аз ғана сауапты ісі, ал біз естімегені қаншама. Бұл туралы өзінен сұрағанымызда рия болмасын деп айтқысы келмеді. Бұл кісі ақын ғана емес, шын мәнінде азамат, үлкен болмыстың тұлғалық қасиеттің иесі деп айтуға толық негіз бар. Темірғали ағамыздың жырларын оқып шыққан әр қазақ осындай ой түйетініне мен шүбәсіз сенемін. Ардың тазалығы. Ардың сотының алдында адамның тазалығы. Ардың сені азаптамау керек. Ар туралы көп әңгіме айтуға болады. Ардың өзі иман. Ол адам ең әуелі арлы адам болу керек, иманды адам болу үшін. Мен өмірлік мақсатым осы, өлеңдегі мақсатым осы. Темірғали Көппаев үш қызғалдақ тәрбиелеген әке. Шаңырағына қонақ болып барғанымызда қыздары сабақта екен. Жеңгемізбен сұхбаттасудың сәті түсті. Менің өлеңдерімді өзімнен кейін ең жақсы білетін осы жеңгелерің. Бірінші осы кісінің тексеруінен өтеді деп қалжыңдады ағамыз. Темірғали екеумізді таныстырған негізі осы поэзия. Менде студент кезінде, мектеп қабырғасында жүргенде өлең жазушы едім. Сол өлеңімді редакцияға апарып, газеттерге жариялап тұратын. Сол осындай бір сәттердің бірінде біз Темірғалимен таныстық. Темірғалимен таныстым. Сол таныстығымыз достыққа, кейін махаббатқа ұласты. Әрине, ақынның жары болу оңай шаруа емес. Оның қиындығы да өзінің сезінетін жақсы сезін әсері де бар. Мен Темірғалидай ақынның жары болғаныма ешқашан өзім өкінбеймін. Өйткені өміріміз осы поэзияның арқасында мәнді, құнды өтіп жатыр деймін. Оны айтуға адамның бәрі шебер. Халықшылмын деп те, ұлтшылмын, мен ұлтымды сүйемін, мен ұлтымды үшін күйемін деп айтуға екінің бірі айта алады. Мәселе оны іспен дәлелдеп, жан жүрегіңмен дәлелдеп. Әр сөзіңмен, ісіңмен дәлелді. Халықты сүйу үшін көп нәрсе керек емес. Халқыңа адал бол, халқыңа еңбек ет, қызмет ет. Бір ой бар, басқа келсе зәремді алар, өмірден ақын кетіп өлең қалар. Тәңірім ақын етіп жаратқанда алдана тұрсын енді деген болар. Мүкәммәл дүниеге қызықтырмай, дарақы бас шаратын бұзық қылмай. Ақынды өлең беріп қойған алдап, үмітін жіберместен үзіп қылдай. Апырау, дүние жарық өткендей ме, өмірде өңмеңдейміз өктемгейде. Қорқамын, іштегі өлең өледі-ау деп, байқамай шығып кетсем шектенгейде. Бір ой бар, ақ сауыттай берем болар, өмірден ақын кетіп өлең қалар. Ақынның жүрек жарған әр өлеңі жолданған ғасырларға сәлем болар.